Алматы облысы Бесағаш ауылында жоғалған қызды ертіп әкеткен жігіт өзін Нұрсұлтан деп таныстырған. Бұл туралы 7 тамызда үстісіз кетіп, бір аптадан кейін табылған 22 жастағы Мақпалдың өзі айтты. Сөзінше жолшыбай танысқан жігіт о баста сыпайы көрініп, кейін алдап Жамбыл облысына алып кеткен. Айта кетсек, 22 жастағы Мақпалға церебралды сал ауруының жеңіл түрі деген диагноз қойылған. Табылған қыздың ата-анасы бейтаныс адамды тауып, лайықты жазасын беруді талап етті. Оқиғаның мән-жайын әріптесім Оразай Нұртай айтсын. Мұнда қазақ тағыздың жігіті. Тағыздың жігіті ма? Нұрсұлтан. Алматы облысы Бесағаш ауылында іс-түссіз кеткен Мақпал қайтар жолды өз тауып үйіне оралды. 22 жастағы қыздың айтуынша бейтаныс жігіт оны 8 тамыз күні таңғы сағат 5-лерде Қордай жаққа алып кеткен. Арам ойын іске асырып үлгерген ер адам бір аптадан кейін қызды ауылына салып жіберіптіміз. Осылайша Мақпал Бесағашқа өзі жетті. 7 тамызда жоғалған Мақпалды 14 күні дәл мына гүл сататын дүкеннің сатушысы осы маңнан көріп қалып, туған туыстарына ата-анасына хабар берген. Айта кетсек, Мақпал жоғалған күні Талғар тасжолы бойындағы базарға келген. Кейін үйіне кірмей өтіп кеткен. Оның бейтаныс адаммен қол ұстасып бара жатқан сәті бірнеше бейне камераға түскен. Қызды іздеуге шыққан Бесағаш шырты 6 күн ауылдың бұрыш-бұрышын аралады. Көлігі барлар тау-тасты қарап шықты. Жолшыбай кездескендерден сұрап, таң атқанша маңайды бақылауда ұстады. Боль матери несоизмерима, наверное, ни с чем. Баласын жоғалтқан ананың зарынан асқан ауыр дүние жоқ. Көп адам көмектесті. Ауыл адамдары шықты. Лидер кезет еріктілерде жүрді. Қыздардың өзі тауға жаяу көтеріліп, қыз кетуі мүмкін деген жердің бәрін аралады. Түнгі 2-ге дейін осында болды. Алғысым шексіз. Біздің қызымыз 7 тамыз күні жоғалып кетіп, содан жан-жақтан іздеп, бүгін 8 күні аман есен қызымыз үйімізге оралды. Дін аман, денсаулығында ешқандай ақау жоқ, жақсы келді. 22 жастағы Мақпал 2-ші топтағы мүгедек, бірақ адамдармен еркін сөйлесіп, көшеге өзі барып келіп жүретін дейді туыстары. Үйіне қайтар жолды да білген. Қызды ертіп әкеткен жігіттің кім екені әлі белгісіз. Соңғы ақпарат бойынша Талғар тас жолында медицинский центрдің видеокамерасында таныс емес бір жігітпен түсіп қалған. Ол жігіт әлі анықталмаған. Мақпал табылғаннан кейін полиция оны Талғар аудандық ішкі істер бөліміне алып кетті. Бүгінде тергеушілер мен психологтар жұмыс істеп жатыр. Қыз арыз жазып қалдыруы тиіс. Оразай Нұртай, Мейрам Исабеков, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.